Сәлеметсіздер мен құрметті студенттер. Менің есімім Жақтай Дана Мұратқызы. Мен қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің оқытушысымын. Бүгінгі пәніміз мемлекеттік тілде іс қағаздарын жүргізу. Сабағымыздың мақсаты, білімділік мақсаты, бұйрық туралы білімдерін қалыптастыру, бұйрықтардың өзара айырмашылығы, негізгі қызмет бұйрықтары мен жеке құрам бұйрықтарының ажырату ерекшеліктерімен таныстыру және құжат үлгісін құрастыруды үйрету. Дамытушылық мақсатымыз білім алушылардың құжаттармен жұмыс жасауын дағдыландыру. Және тәрбиелік мақсатымыз студенттердің мемлекеттік тілді құрметтеуге баулу. Енді құрметті студенттер, өткен сабағымызға қайта оралайық. Өткен сабағымызда жалпы бұйрық дегеніміз не деген сұраққа жауап беріп көрген болатынбыз. Жалпы бұйрық дегеніміз мекеме басшысы шығаратын өкімдік құжаттың бірі. Басты мақсаты қандай да бір міндеттерді шешу үшін шығарылады. Енді бүгінгі сабағымызға көшетін болсақ, бүгін біз сіздермен бұйрықтың түрлеріне тоқталатын боламыз, олардың рәсімделу ерекшеліктерін қарастырамыз. Жалпы мемлекеттік тілде іс жүргізу пәні бойынша бұйрықтың екі түрі қарастырылады, яғни жеке құрам бойынша бұйрықтар, негізгі қызмет бойынша бұйрықтар. Бұның екі бұйрықтың өзара айырмашылығы оның мазмұнында болып отыр. Жеке құрам бойынша бұйрықтар азаматтарды жұмысқа қабылдау, жұмыстан босату, басқа жұмысқа ауыстыру сияқты мәселелерді шешуге бағытталған бұйрықтар. Ал негізгі қызмет бойынша бұйрықтарымыз кәсіпорын жұмысын ұйымдастыру, қаржыландыру, жоспарлау, өнімді өткізу сияқты өндірістік мәселелерді шешуге бағытталған бұйрықтар болып жіктеледі екен. Яғни бұл екі бұйрықтың ерекшелігі оның мазмұнында болып отыр. Негізгі қызмет бойынша бұйрықтарды қазіргі жаңа ғалымдардың зерттеуі бойынша оны ішінен төрт бөлікке бөледі. Яғни біріншісі жыл бойы үздіксіз атқарылатын жұмыстарға байланысты бұйрықтар. Яғни ол ұйым жұмысын жалпы тәртібін реттеу мақсатында шығарылады. Онда яғни ұйымның күн тәртібі, жұмыс уақытының ұзақтығы, үнемі жұмыс істейтін комиссия құрамы сияқты мәселелер қарастырылады. Екінші бұйрықтың түрі ол күнделікті мәселелерге байланысты шығарылатын бұйрықтар. Яғни мекеме жұмысының күнделікті болып жатқан түрлі мәселелеріне байланысты шығатын, оған яғни жұмысқа қабылдау, демалыс беру, іссапарға жіберу сияқты бұйрықтар жатады. Келесі үшінші түріміз ол арнайы бұйрықтар. Арнайы бұйрықтар көбінесе қаржы экономикалық мәселелерге байланысты беріледі. Яғни жыл немесе 90 қорытындысы бойынша ақшалай сыйлық тағайындау сияқты мекеменің өзінің негізгі қызметін қарастыратын бұйрықтар. Және төртінші бұйрық түрі ол төтенше жағдайға байланысты бұйрықтар. Төтенше жағдайға байланысты бұйрықтар мекемеде күтпеген оқиға болған кездегі іс-әрекетке байланысты, жұмыс тәртібі реттеу, шұғыл мәселелер шығаруға байланысты шығатын бұйрықтар болып қарастырылады екен. Бұйрықтың реквизиттері келесідей болып табылады. Бұйрықтың 11 деректемесі бар. Яғни Қазақстан Республикасының елтаңбасы немесе эмблема, логотип тауар белгісі, ұйымның атауы, құжат түрінің атауы, бұйрықтың күні, бұйрықтың тіркеу номері, бұйрық шығарылған жер, мәтіннің тақырыбы, яғни бұйрықтың не туралы екендігін көрсететін бөлігі, мәтіннің өзі, қолы, бұйрықты келіскендігі туралы белгі және мөр. Яғни осы 11 құрама бөлшегі арқылы біз негізгі қызмет бойынша бұйрықтарды құрастыратын боламыз. Бұйрықтың ең маңызды бөлігі әрине оның мәтіні. Мәтіннің өзі екі бөліктен тұрады. Біріншісі констатациялық бөлік, екіншісі өкімдік. Констатациялық бөлікті айқындаушы бөлік деп те атайды. Онда бұл бөлікте жалпы бұйрық шығуға себеп болған жағдай, факты көрсетіледі. Және де бұнда сәйкес, үшін, мақсатында деген тұжырымдар қолданылады. Мына мысалға қарап отырсаңыздар, бұл мысалда сіздерге бұйрықтан үзінді берілген, яғни бұл айқындаушы бөлік. Байқап отырсаңыздар, мына жерде жұмысын реттеу мақсатында деген кіріспе бөлігі, яғни констатациялық бөлік болып есептеледі. Екінші, одан кейінгі ең маңызды бөліктің бірі ол өкімдік бөлік, кейде жарлық бөлігі деп те атайды. Жарлық бөлігі міндетті түрде бұйырамын деген сөзден басталады және бұйырамын сөзі бас әріппен мәтіннің кез келген жерінде қолданылады. Одан кейін нақты бұйыратын өкімдер, жарлықтар араб цифрымен белгіленіп отырады. Өкімдер нақты, қысқа тұжырымды болу керек. Яғни өкімдік бөлікте кім,
қашан, қалай орындайтындығы нақты көрсетіледі. Кез келген бұйрық ол арнайы журналға тіркеледі, яғни негізгі қызмет бойынша бұйрықтары бір бөлек, жеке құрам бойынша бір бөлек тіркеліп отырады. Және де олардың нұсқалары кеңседе сақталатын болады. Бұйрықтың мәтінде тағы бір еске алатын, назарға алатын нәрсе ол етістік формасы. Етістік формасына ырғыз етістіктің жұрнағы және бұйрық райдың үшінші жағында жалғанып көрсетіледі. Яғни белгілеу белгіленсін, ұйымдастырылсын, заңдастырылсын, енгізілсін, белгіленсін, қысқартылсын, тыйым салынсын деген үлгідегі етістіктің формасы қолданылады. Мысалға қарап отырсаңыздар, мұн жерде сіздерге бірнеше мысал берілген, яғни тағайындалсын, жүктелсін, жүзеге асырылсын, міндеттелсін, босатылсын, қамтамасыз етілсін, марапатталсын деген етістіктің формасын шығаруға болады екен. Енді жалпы осы мәтінімен етістіктің формасын қарастырғаннан кейін жалпы бұйрықтың құрылымына назар аударуымыз керек. Яғни бұйрықта қандай деректемелер қалай орналасуы керек деген. Яғни жаңағы рет-ретімен қарайтын болсақ, мекеменің атауы, бұның ішіне министрліктің атауы да кіріп кетеді. Яғни ең бірінші жазатынымыз мекеменің атауы. Одан кейін бұйрықтың шыққан күні, айы, жылы және міндетті түрде бұйрықтың нөмірі көрсетілуі керек. Бұйрық деген, яғни мұн жерде ол құжат түрінің атауы, одан кейін бізде бұйрықтың тақырыбы, яғни не туралы, жұмысқа қабылдау туралы, немесе жұмыс күнін қысқарту туралы деген сияқты бұйрықтың тәртібі көрсетіледі. Одан кейін бізде көрсетілетін жаңа айтып өткеніміздей бұйрықтың мәтініне назар аударасыздар. Және де бұйрықтың соңында әрине бұйрық шығарушы тұлға мекеменің басшысының қолы және мөрі болуы тиіс. Кез келген бұйрықтар арнайы бланкіге дайындалады. Бұйрықтың бланкісі ол типографияда жасалған бланк болып есептеледі А4 форматында. Және бланкілерде мемлекеттік мекеменің атауы, мемлекеттік елтаңба, не болмаса логотип, тауар белгісі ортадан 20 мм-лік өлшеммен беріледі. Одан кейін бұйрық деген құжат түрінің атауы қос тілде, және де құрастырылған орны қос тілде беріледі. Сәйкесінше қазақ тіліндегі нұсқасы сол жақтан, орыс тіліндегі нұсқасы оң жақтан беріледі. Бұл бұйрықтың бланкісі. Бұйрықтар таза қағазға дайындалады. Оны бірінші құжаттың жобасы деп атайды. Бұны басшы келіскеннен кейін бұйрықты арнайы бланкіге екінші реттік құжат ретіп осы бланкіге шығарады екен. Назарларыңызға сіздердің бұйрық үлгісі беріліп отыр, қарасаңыздар, иә, мына жерде байқайтындарыңыз мекеменің атауы қос тілде берілген, одан кейін жаңа мен айтып отырған бланкіде берілген құжат түрінің атауы, құжаттың номері, құжат құрастырылған жер, яғни мына жерде Астана қаласы деп сіздерге мысал берілген екен. Одан кейін спортшылар мен жаттықтырушылардың топтасуына тыйым салу туралы деп берілген ол құжаттың тақырыбы. Енді бұл құжаттың мазмұнына назар аударайық. Мәтінінде екі бөліктен тұрады. Жаңа жоғарыда айтып өткендей, бірінші бөлігі кіріспе бөлік ағымдағы жылғы 15 наурыздан шыққан деп басталып, бұйрығының негізінде деп аяқталады. Жарлық бөлімі бұйырамын деп делінген сөзден басталып, одан кейінгі бақылауға аламын деген олының, яғни жарлық бөлімі. Жаңа ретте айтып өткендей, бұйрықтың өкімдік бөлігі нөмірленген 1, 2, 3 деп. Және де міндетті түрде мекеменің басшысы лауазымы көрсетіле отырып, қолы қойылып, құжат бізде өз күшіне енеді. Бұйрықтың күші сол шыққан күннен басталады. Егер мәтінінде бұйрықтың жарамдылық мерзімі көрсетілмесе, бұйрықтың күшін келесі бұйрық қана жоя алады. Құрметті студенттер, бүгінгі тақырып бойынша практикалық тапсырмалар платформада орналастырылған. Платформада құжаттарды өзара салыстырып, бұйрық үлгісін құрастырыңыздар. Назарларыңызға рахмет.